Ал бізде таңғы ас. Қатты шаршап ұйықтап қалыппыз ғой. Сөйтсем, келінім осындай ыстық бауырсақ пісіріп, тағы бірдеңелер пісіріп жатыр. Әйгерім, не істеп жатсың? Обед. Жаңа Алисаға айтқанмын ғой. Иә. Поставь, этот, поставь самые популярные песни Казахстана современные деп. Чисто ағаның өлеңдері. Алиса деген подружкасы бар, сонымен сөйлесіп, өзі бәрін істеп жатыр. Қазір енді көмекші жоқ, тамақ жасауда, дүкені бар еще, оны жасайды, балдарға қарайды, атасына, бәріне қарау бір өзіне тиіп тұр енді Әйгерім. Бүгін бір встречаға барғымыз келіп екеуміз кешке салайтынбыз. Сағындың ба, жүрмін жалынында. Іңкәрім ай, іңкәрім, іңкәрім ай. Мені сағындың ба, жүрмін жалынында. Біз Әйгерім екеуміз көшеден келсек, Нұрекең тамақ істеп жатыр ғой. Я. Сен. Пойду. Мама, сама. Нұреке, анаңыздың тамағын сағындыңыз ғой деймін, иә? Өзінің анда-санда істеп тұратын нан тұздығы бар. Бірдеңені қуырады да, бетіне осылай нан салып, анау нанға нетеді ғой, сіңеді ғой май. Я как-то нарисовала. Қызы бар үйдің гүлі бар дейді. Жаным, жаным, сағынатын болдым ғой сені. Ал машинаң құтты болсын, жаным, күтіп тұрамын. Жаным, жаным, күнім, күнім. Біз келдік аэропортқа.